Қазақстаннан тәуелсіз болғысы келетін жариялап Петропавлда сепаратистік халық кеңес ұйымын құрған белсенділер табылды. Желіде олардың президент пен жерлестерінен кешірім сұраған видеосы тарады. Бейне жазба кейіпкерлері Вячеслав пен Алена өздеріне жала жабылған, елдің аумақтық тұтастығына нұқсан келтіруді көздемегендерін мәлімдеді. Олар мұны Аблязовтың адамдары алауыздық тудыру үшін ұйымдастырды деп есептейді. Нам и нашим близким поступают угрозы жизни. Бізге және біздің жақындарымызға қоқан-лоқы көрсетіліп жатыр. Ұлттық қауіпсіздік қызметкерлері біздің телефондарымызды тәркіледі. Онда барлық бейне жазбалар мен шынайы дәлелдер бар. Мүдделі тұлғалар бұл жағдайды елдегі алауыздықты қоздыру үшін арнайы пайдаланды. Сізден барлық әлеуметтік желілердегі бақылауға алып, арандатушыларды анықтауыңызды сұраймыз. Біз басқа адамдар жүргізіп жатқан ойынның қанды құрбаны болғымыз келмейді. Қаперге салайын, 31 наурыз күні Ұлттық қауіпсіздік комитетінің солтүстік Қазақстан облыстық департаменті Петропавл қаласы жұмысшыларының халық кеңесін құрып, Қазақстаннан тәуелсіздік алғанын жариялаған белсенділерге қатысты сотқа дейінгі тергеу басталды. Іс бойынша процессуалдық прокурорлар тағайындалып, ведомствоаралық жедел тергеу тобы құрылғаны хабарланды. Тергеу Қылмыстық кодекстің бұқаралық ақпарат құралдарын пайдалана отырып, сепаратизмді насихаттау бабы бойынша жүргізіліп жатыр. Іс бас прокуратураның бақылауында.